Шымкентте қоғамдық кеңестің кезекті отырысы өтті. Күн тәртібінде бірнеше басқарманың атқарып жатқан жұмыстары талқыланып, қаланың әлеуметтік-экономикалық даму мәселелері қаралды. Белсенділер тиісті сала өкілдеріне көкейдегі сауалдарын қойды. Қалада бюджетті атқару көрсеткіші жыл сайын жақсарып, былтырмен салыстырғанда едәуір өсім байқалған. Шахар мегаполис болған жылдан бастап бюджет көлемі 146 миллиард теңге болса, кірістер 49% немесе 72 миллиард. Ал қазір арада 6 жыл өткенде жергілікті бюджет 722 миллиард екен. Оның ішінде өзіндік кіріс үлесі 53%-ке жетіп отыр. Осының нәтижесінде Шымкентте түрлі сала бойынша жетістік жетерлік. 4,5 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Ауызсумен қамтамасыз ету көрсеткіші 93%-дан 99%-ға жетті. Кәрізбен қамту көрсеткіші 49%-дан 65%-ға. Электрмен қамту 89%-дан 99%-ға. Газбен қамтамасыз ету көрсеткіші 92%-дан 96%-ға. Жақсы және қанағаттанарлы жолдардың үлесі 54%-дан 71%-ға. Және 400-ге жуық балалар спорт алаңшалары қалада пайдалануға берілді. Шымкент қаласы бюджетінің 2023 жылы кірістерінің орындалуы мен шығындардың игерілуі туралы есебі тыңдалған соң кеңес мүшелері көкейдегі сауалдарын жаудырды. Денсаулық сақтау басқармасына қарасты екі мекемеде қоғамдық мүшелері бірі осы қаржы басқармасымен бірлесе отырып зерттеу жұмыстарын жүргізді. Қалай кәсіпкерлердің басқару жүйесін алған мекемелерде қандай жұмыстар болып жатыр деп. Ол жаңағы мынау медициналық құрал жабдықтарды залалсыздандыру мекемесі, сосын екінші емхана. Сол жерде біраз кемшіліктер болып, ол жерде жұмыс жандандыру емес, қайта жұмыстардың деңгейі өте төмен екендігін көрсеткен. Кеңес мүшесі аталған мәселені қалай тиімді шешу керегін сұрады. Басқарма басшысының сөзінше, қала әкімінің тапсырмасы бойынша сенімгерлік басқаруға берілген нысандар ғана емес, жекешелендірілген жерлердің тиімділігін қарау жөнінде жұмыс тобы құрылған. Олар сенімгерлік басқаруға берілген нысандарды тексерген көрінеді. Бұл жерде сенімгерлік басқаруға берілгендегі басты мақсат, өздеріңіз білесіздер, бұл жерде мемлекеттік бюджеттің қаражатын үнемдей отырып, инвестиция тарту. Сол жерге әлеуметтік нысандарға инвестиция салу керек. Өкінішке орай дұрыс айтасыз, былтырғы жылы 3 нысанда осындай инвестициялық талаптарын орындамаған сенімгерлік басқарушылар анықталды. Сонымен қатар қоғамдық кеңес отырысында транспорт басқармасының басшысы кей мәселе туралы сөз қозғаса, қала тұрғындарын баспанамен қамту шаралары туралы және мемлекеттік бағдарламалардың орындалу барысы мен нәтижелі жұмыстар бойынша баяндамалар айтылды. Аталған жиынға қала әкімінің бірінші орынбасары Қуаныш Асылов та қатысып, айтылған ақпаратты мұқият тыңдап отырды. Лаура Сарман, Нұрхожа Мамилов, Диана Блязиз, жаңалықтар.